Жақсы ма екен семейный жизнь? Қайда жұмыс істеп жатырсың? А? Жақсы екен енді. Өздерің қалай, жауапкершілік алып жатсыңдар ма? Күнде бетке 10 000 несі түседі деп ше. 10 000 несі түседі күнде. Әлі бала болып жүрсіңдер ма или не ма? Кәдімгі бір үйдің отағасы сияқты болып жүрсіңдер ма? Оны енді бала болғанда сезінетін шығармыз. Әлі баласыңдар ма қазір? Баламыз ол. Е, үйленгенде есейетін шығар десем. Біздің үйде қонақта кілең аппақ жандар, ана шеттен бастап аппақ киінген кілең. Өзімнен бастап мына жақта отыр аппақ общем. Рабочий қара киініп алған. Аппақ болып киініп келгенбіз дейсің ғой. Берем деген, это все инструменты. Это то, что увеличит количество, то есть Өлең бар еді ғой сондай. Бустеры продаж ғой. Қуаныш. Усилители продаж. Бақыт. Система именно то, что Айтқан кезде Немен алдым отыр? әй Если күйеуінің система несі, правильная, но если атасының аты Қуаныш продажник болған, продает несінің, бумаги, енесінің аты Бақыт болған ғой. Ну, потому что это, то есть, Сол ана өлең чтобы айтқан кезде CRM ему поможет просто на 5-10 штук больше. Енеменен атам деп қосып жібереді екен да анау әдемі. Енемнің құшағында, аға атамның бақытының бағында ма, бір нәрсе айтып береді екен. Ондайды қызық көрген ғой мен де. В правильном порядке, Бір жақта ондайда қатты чтобы они ондай 100%. Көрші Сырға, Сырға апа бар. Сырға, Сырғаш па? Сырғаш. Сырғалым ба? Сол Сырғаш па, соның келіні мен сөйлесіп жүрдім ғой енді, екеуміз бірге түстік, қатар түстік. Сосын Сырға туралы әңгіме айтса, тоққа тағатын, тоққа тағатын, неғып бүйтіп айтып отырсың десем, енемнің атын айтуға болмайды. Құлаққа тағатын дей ма? Альбина, көрші ана сен.